адамның адамгершілігі жақсы ұстаздан деп Абай атамыз айтып кетпекші. Адам өзінің білімін шыңдау сапарында бір адамға ерекше қарыз. Ол ұстаз. Ұстаз мектептің жаны. Ұстаз қандай болса, мектеп те, оқушы да сондай болады. Мұғалім ересек өмірге қадам басуға көмектеседі. Сыйластыққа, мейірімділікке, мәңгілік құндылықтарға және адамгершілікке үйретеді. Мұғалімнің басты таланты басқаларға білім бере алуы. День учителя – замечательный праздник, когда мы можем выразить свою благодарность учителям за их непростой и благородный труд, за терпение и понимание, за желание видеть нас, своих учеников, успешными и счастливыми. Вы наряду с родителями являетесь конструкторами детских душ, по кусочкам складывая в нас добро и такие важные качества, как благородство, патриотизм, любовь к родным и уважение к старшим. С праздником вас, любимые учителя! Мен үшін ұстаз ол универсал адам. Тек қана өзінің сабағын ғана беріп қоймай, оқушыларына әрдайым өзінің өмірлік тәжірибесі мен кеңесін беруге дайын тұрады. Ұстаз сенің екінші анаң сияқты. Керек кезде жанынан табылып, өз қолдауын көрсетеді. Әрбір ұстаз өз оқушысының тек қана биік белестерден көрінгенін қалайды. Осы үшін және осы уақытқа дейін маған берген білімдер үшін барлық ұстаздарыма үлкен алғысымды білдіремін. Мұғалім, ол сенің екінші анаң. Алғаш мектеп табалдырығын аттағанда, алдыңнан жылы жүзімен күлімдеп қарсы алып, қаншама жылдар бойы сені білімдермен сусындатты. Тәрбие беруші жан. Ұстаз, бұл тек қана білгенін үйретуші ғана емес. Тұла бойы тұнған өнеге тәрбие иесі. Учитель – это не только тот человек, обучающий наукам, но и носитель духовности и нравственного начала. Учитель – это осознание огромной ответственности перед государством, обществом, а самое главное – перед учеником. Учитель обучает, воспитывает и направляет ученика в положительную сторону и играет огромную роль в формировании личности каждого человека. Для меня учитель – это больше, чем профессия, это призвание и дар свыше. Своим ежедневным кропотливым трудом педагог создает личность человека, задает ему нравственные ориентиры и стремления молодежи, закладывает фундамент будущего. Біз кешпеген өмірдің аққарасын, жалықпайын бізге соны ақтарасын, біз бүкіл әлем бас иедім, ешбірі осында жан таппағасын. Ұстазым асқар толға жетелеген, ұстазым анашымдай мәпілеген, ұстаз ғой ақылшымда қамқоршым, сондықтан да бас емін алдында мен. Ұстаз деген жүректің батырлығы, ұстаз деген әлемнің барасылы, әркез білімдерімен сусындатқан, ұстазым әр қашанда екінші анам. Учитель – особенный человек в жизни каждого ученика. Спасибо вам за наши знания и умения. Ваш труд неоценим. Душою красивы и очень добры, талантом сильны вы и сердцем щедры. Все ваши идеи, мечты о прекрасном, уроки затеи не будут напрасны. Вы детям дорогу сумели найти, ждут вас успехи на этом пути. Важнее нет профессии учитель, или источником жизни к нам приходит. Он для ребенка больше, чем родитель. Бумаг детей он темешки находит. Профессии учитель нет важнее. Для всех, без исключения, людей. Да и потому он продолжает быть мудрее. Души кусочек отдает своей. Перед ним проходят столько ребятишек, а он их помнит, сердце сохранит. И провожая взрослых, но детишек, слезу свою им вслед друг обронив. Учитель учит, учится и сам он, есть каждое поколение свое, и все мы отдаем земной покой, ведь что он дал, останется мое. А мы порой даже забываем, поздравить, дать ему немножечко тепла, ведь он один, всегда на страже, дорога от него у нас светла. Құрметті ұстаздар, және де оқушылар, сіздерді ұстаздар мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Құрметті ұстаздар, сіздерге зор денсаулық тілеймін. Және де істеріңізге сәттілік тілеймін. Оқушылар, сіздерді мектепте жақсы оқуға және де болашақта Гарвард сияқты, және де Оксфорд сияқты мықты оқу орнына түсіп кетсін деп шын жүректен тілеймін. Құрметті мектеп басшысы, сізді ұстаздар мерекесімен құттықтаймын. Сіздің арқаңызда мектеп гүлдейді және де өркендейді. Бәріне сәттілік және де бәріне денсаулық тілеймін. Я хочу поздравить всех учителей с праздником. Желаю вам благополучия, успехов на работе, здоровья и, конечно же, терпения.
Учитель – это вторая мама. Она всегда поддержит и всегда даст советы. К ней всегда можно обращаться за советами. И она даст те знания, которые никто, кроме нее, не сможет дать. Я хочу выразить благодарность всем учителям за то, что дают нам знания, за то, что в каждом ученике находят ту самую искру и указывают верный путь. Дорогие наши учителя, поздравляю вас со Всемирным днем учителя. Спасибо вам за ваше внимание и терпение, за то, что вы нас любите. Желаю вам крепчайшего здоровья, счастья и всего наилучшего.